Ужас, қандай ужас! Алыңыз мына балаңызды. Бұл вампир, бұндай хикаяға ешқай больницада болмаған. Не айтып тұрсыз? Қайдағы вампир? Қайдағы не қылып лақтырасыз? Бұл менің балам ғой. Бұл вампир бала емес. И значит, сіздер де вампир адам емессіздер, вампирсіздер. Бұлай деуіңізге қалай дәтіңіз барды? Ақша төлеңіз, немесе бүкіл жерге айтып беремін. Иә, иә, неше теңге? 1 миллион. Бұл өте көп қой. Әйтпесе, ендеше төлемесеңіздер, бүкіл елге айтып беремін. Жарайды, жарайды. Бізге кішкене уақыт беріңіз. Аха. Тез төлеңіздер. Тез кетіңіздер. Жарайды, жарайды. Не істейміз, әкемізге қалай айтамыз? Білмеймін. Қорықпа. Мен қорқамын. Қорықпа. Жүр, кеттік. Не, әкенен сұрап көреміз. Может, көрмейтін шығар. Байқамай қалатын шығар. Кім келді? Ой, қызым келіпсің ғой. Мынау кім? Бұл менің балам, әке. Түсініңізші. Бұл вампир. Қайдағы бала? Кет, кетіңдер. Жарайды. Енді не істеймін мен? Мені үйге кіргізбейді, мен тонамын. Может, бұл баланы көміп кетеміз. Қайдағы көмген? Түсінші мені. Бұл баланы көнбесек, сені үйге кіргізбейді. Бұл баланы біреулер тауып алса екен, әумин. Қош бол, балам. Кетейік. Әне, әне, әне. Мынау қандай жылаған баланың дауысы? Бала, мәссаған. Бұл кім? Тастап кеткен. Кетті, мен бұны үйге алып барайын. Дәрігер, не болды? Әкеліңіз бұл баланы. Ана бала ма тағы да? Бұл баланы тез шығарыңыз, бұл вампир. Тыш, тыш, тыш. Сіз алып кетіңіз. Неге? Сол, баланы маған беріңіз болды. Неге мен алып кетемін сосын кейін келіп? Вампир. Жоқ, вампир емес. Қазір тергеп көреміз.